Людвиг ван Бетховен – әлемдік музыка мәдениетінің жарқын өкілі. Ол көзі тірісінде аңызға айналған тұлға. Есту қабілетін жоғалтса да шабыты сыр бермей, талай туындыны дүниеге әкелген ұлы композитор. Шынайы өнер – мәңгілік. Өз заманында осылай деген Бетховен – өмірін тек өнерге арнаған адам. Музыкантың биыл 250 жылдығы атап өтілмек. Екі ғасырдан астам уақыт өтсе де, оның шығармалары күні бүгінге дейін ең жиі орындалатын туындылардың көш басында тұр. Айтулы күнге орай әлемнің әр түкпірінде Бетховеннің шығармашылығына арналған көптеген концерттік бағдарламалар ұйымдастырылды. Астана опера, мемлекеттік опера және балет театрда мерекелік шарадан тыс қалмады. Ұжым көпшілікке Бетховен «Мәңгілік махаббат» атты су жаңа балетін ұсынды. Аталған нөмірге театр жаңа технологияларды пайдаланған. Бетховеннің образы мен оның өмір сүрген дәуірін би өнері арқылы жасап шығару міндетін қоюшы хореограф және либретто авторы Раймонда Ребек қолға алды. Берлин ұлттық опера балет мектебінің түлегі көптеген атақты хореографтармен жұмыс істеген. Танымал биші әлем бойынша талай ғажап нөмірлерді қойып жүргеніне 10 жылдан асты. Оның «Бір актілі ақ түс» атты спектаклін өнерсүйер қауым Нұрсұлтан қаласында өткен Еуразиялық заманауи би фестивалінде тамашалаған болатын. Осылайша оның өнерін елордалық балет труппасының көркемдік жетекшісі байқап, артынша екі жақта шығармашылық байланыс орнады. Астана опера расыменде керемет жобаларды жасайды. Әдетте сіздер артистердің спектакльдерін, балет шоуларын, оркестр мен әншілердің өнерін тамашалайсыздар. Бірақ соның барлығын бірге қосып көрсету екінің бірінің қолынан келе бермейді. Ән айту, музыка және би опера театрының ауқымды бір спектаклінде көрсетілген. 60 әнші, 60 биші, толық құрамды оркестр. Барлығы бір сахнада бірге өнер көрсетеді. Сондықтан да бұл керемет дүние. Жаңа балетті қоюға біраз уақыт кетті. Неміс балетмейстері ауқымды жобаның қорытынды нүктесін ұмытылмас етіп сахналауды көздеді. Талантты тұлғаның биографиясындағы айтулы оқиғаларды таңдау оңайға соққан жоқ. Өйткені 600-ден аса шығарманы дүниеге әкелген ұлы композитордың өмірін бір ғана көрініске сыйдыру мүмкін емес. Балетке мен оның өміріндегі тек маңызды оқиғаларды алдым. Балалық шағы мен оның отбасын, содан соң Венаға жасаған саяхатын, сол жақтағы жұмысын, яғни Венада өткен үлкен бал кешін көрсеткім келді. Ол үшін сахнадағы декорация мен костюмдер арнайы жасалды. Міне осындай биографиялық көрініс барысында біз Бетховеннің жан дүниесі екі жаққа қарс айырылып жатқанын көреміз. Яғни композитор өнер мен аурудың қақ ортасында өмір сүреді. Сол бір сәттерде оның өмірінде махаббат пайда болады. Нәтижесінде біз індет, өнер және махаббаттың бірге тоғысқандығын көреміз. Балет партитурасына Бетховеннің нөмірі 9-шы симфония, салтанатты месса, ай сонатасы атты үздік туындылары енді. Сонымен қатар оның замандастары Моцарт пен Бетховеннің ұстазы болған Гайденнің да музыкалары орындалды. Балеттегі дертке қатысты партияны заманауи неміс композиторы Дирк Хаубрих арнайы жазған. Қойылымның музыкасы бимен үйлескен сәтте сахнада жанға бататын қасірет пен композиторға ауыр тиген жылдар көрініс табады. Спектакльде тек хореография ғана емес, сондай-ақ декорация да көпшілікті ерекше сүйсіндіреді. Бетховеннің бірегей тұлғасы сценографияның да басқа қойылымдардан өзгеше болуына ықпал етті. Биіктігі 10 метр болатын жарық бағаналары күн сәулесінің бейнесін түсіреді. Үлкен материя шымылдық әрі солистің костюмінің элементі ретінде пайдаланылады. Көрермен көзіне бірден түсетін Вена сарайларының көз жауын алатын түрлі аркалары, декорацияның кішігірім ғана бөлшектері. Бетховен өзінің шығармашылық жолын пианист болып бастап, кейінірек композитор ретінде танымал болды. Осыны ескерген балет авторлары сахнадағы фортепианоға арналған орынды ақ-қара түспен көрсетіп, артынша музыкалық аспаптың өзінде төрге шығарды. Мен декорация ретінде қарапайым пианинаны қолданғым келген жоқ. Сол үшін бізде екі пианино бар. Біреуі ішінде жарығы бар қара, ал екіншісі әйнектен жасалған. Оларды ойнауға болмайды. Әйнектен жасалған пианино реквизиттар қатарына жатады. Бұл музыкалық аспап арқылы біз келер ұрпаққа Бетховеннің туындылары еш қашанда ұмытылмайтынын жеткізуді көздедік.
Спектакльде костюмдердің алатын орны ерекше. Бұл балеттен әдеттегі классикалық костюмдерді көрмейсіз. Костюмдер модерн стиліне ұқсас, алайда қандайда бір нақты кезеңмен байланысы жоқ. Қойылымда екі құрамға арналған барлығы 289 костюм тігілді. Кейін балет артисінің оңай қозғалуы үшін ыңғайлы болуы қажет. Бұл оның тігісіндегі басты ерекшелік. Барлық ұсақ-түйек ескеріліп, әрбір костюм белгілі образға негізделген. They will be in the white, and then they have this corset with a. Қойылымдағы көріністердің бірінде топ алтын әшекелермен көмкерілген корсетпен және ақ костюмдермен сахнаға шығады. Менен көбісі неге ер адамдардың корсет кигендігі туралы сұрады. Біз мұнымен қоғамның қатыгездігін көрсеткіміз келді. Корсет сол уақыттағы байлардың сыртқы бейнелеріне қатаң талаппен қарағандығын айқындайды. Бұл жерде ерлердің немесе әйелдердің жекелеген кейпін емес, адамдардың әртүрлі топтан екендігін көрсеттік. Мұндай өмірдің көрінісін Бетховен алғаш рет Венаға келген кезінде көреді. Өзге костюм ауруды көрсетуге арналған. Артист қарапайым ғана сұр түсті костюммен өнер көрсетеді. Сонымен қатар оның басында құлағын жауып тұратын дәл сондай сұр түстегі дулығасы бар. Бұл темірден жасалған дулыға композитордың есту қабілетінен айырған дертін білдіреді. Балет үлкен еңбек пен ұзақ уақытты талап ететін өнер. Мұндағы ауыр жүк ең алдымен қоюшы хореографтың мойнына артылады. Алайда балетті орындаушы сол қойылымға жан бітіретін бірден бір орны ерекше жан. Артистің басты міндеті бидегі сезім мен ойды көрерменге мінсіз жеткізу. Бетховеннің образын Бахтияр Адамжан, ал композитор әрдайым шабыт алған махаббат партиясын Әйгерім Бекетаева сомдайды. В свое время был признан гением и в наше время остается непревзойденным композитором. Ол өз заманында мойындалған бірегей тұлға. Қазіргі уақытта да оны ұлы композитор деп танимыз. Сондықтан да оның образын сомдау мен үшін үлкен абырой. Оның шеберлігінің шыңына қол жеткізу мүмкін емес. Дегенмен, Бетховеннің жан дүниесін ұғыну үшін мен бар күшімді салып жұмыс істедім. Оның әлемін сезініп, соны көрерменге би арқылы дұрыс жеткізу үшін еңбектендім. Өз үлесімді де қостым. С помощью танца. Раймонд очень хорошо показал его переживания. Раймонда оның өнер мен махаббаттың арасындағы уайым қайғысын керемет көрсете білді. Егер де мен оның орнында болсам, бүгінгі күні мен де өнерді таңдайтын едім. Себебі біз өнер үшін бар жан тәнімізді береміз. Всю себя, всю душу. Астана опера тарихында көрермен алғаш рет жаңа жанрдың куәсі болмақ. Балет, спектакль және хор. Нөмірі 9-шы симфония қойылымның қорытынды туындысы. Оны хор артистер орындайды. Концерт барысында қалың қауым алдына олар сахнаға спектакльдің толық қанды қасушылары ретінде шығады. Сізді хор являлся. Хор әрдайым оркестрдің сегменті ретінде жүреді. Әдетте олар сахнаға шықпайды. Ал мұнда керісінше, хор негізгі кейіпкер ретінде сахнада өнер көрсетеді. Операда жүргеніме 20 жыл болса да, мұндайды алғаш көруім. Менің ойымша бұл керемет дүние. Это бомба. Спектакль еліміздің әр өңірінен жиналған өнерсер қауымның көңілінен шықты. Өйткені олар жаңа әлемдік тұсау кесердің куәсі атанды. Есть возможность разносторонне посмотреть всю красоту искусства во всех. Өнердің жан-жақты кереметтілігін көруге мүмкіндік бар. Тіпті опера мен балеттің ұштасқан жиынтығының көркемділігін көрдік. Совокупности, в общем, есть возможность это все увидеть у нас. Очень отрадно видеть здесь учеников, которые уже. Бүгінде жетекші солистерге айналған шәкірттеріміздің өнерін тамашалау біз үшін үлкен қуаныш. Мен көрермендердің осы спектакльден, яғни Раймондо Ребектің қойылымынан жақсы әсер алуына тілектеспін. Шедевр от Раймондо Ребека. Бетховеннің мәңгілік музыкасы оның мерейтойы қарсаңында көптеген елдегі шығармашылық жандардың басын қосып, бейбітшілік пен бірліктің символына айналғандай. Осылайша Астана опера театры мен ұлы композитордың мұрасы тағы бір жауһар дүниемен толықты.